Бисмилlah, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біздің Ақтөбе қаламызға, Ақтөбе облысымызға, Тараз қаласынан елімізге танымал белгілі ұстаздардың бірі, республикалық насихаттау тобының мүшесі Нұралы ұстазымыз келіп отыр. Құрметті ұстаз, қош келдіңіз. Сапарыңыз сәтті, берекелі болсын. Амин. Осы бүгінгі кездесуімізде берекелі жақсы отырыстардан болсын. Енді мынау алғашқы сұрақ қоя кетсем, Алла тағала қасиет Құран кәрімде айтады ғой, 12 ай бар, сол 12 айдың ішінде қасиетті айлар бар деп. Сол қасиетті айлардың бірі қасиетті Шабан айында отырмыз. Аман сау Рамазанға жетуімізді нәсіп етсін. Осы Рамазан айы, Шабан айының құндылықтары, қасиеттері турасында, оразаның құндылығы жөнінде алғашқы сұрағымызды осы қасиетті айларды Рамазанға қатысты бастасақ, содан ары қарай жалғастыра береміз. Сөз кезегі өзіңізде. Осы сұрақтар төңірегінде айтсаңыз. Бисмилlah ва салату ва саламу аля расулилlah. Амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бұл енді қасиетті үш ай деп жатсыз ғой. Соның ішіндегі ең қасиеттісі ол Рамадан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам Рамадану шахрун. Рамазан айы ол ауалуху рахма. Бірінші 10 күндігі оның Алланың мейірімі, ва аусатуху мағфиро. Ортадағы 10 күндігі кешірім, ва ахируху айтқым минан нирон, ең соңғы 10 күндігі тозақтың отынан құтылу деді. Ал енді осы Рамазанға қандай дайындықпен кіреміз? Мысалы үшін Шағбан айында өзі тұтатын оразалар бар. Сол Шағбан айында оразаға нәпсімізді дайындап, нәпіл оразаларды көп тұтатын болатын болсақ, өзі Рамазанның оразасы иншалла жеңіл өтеді. Ал енді Рамазанның оразасына келетін болсақ, хадис құдусида Алла тағала айтады ғой, енді хадис пен хадис құдусидің айырмашылығы. Хадисті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам өзі айтса, ал енді хадис құдусиді ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам айтады, бірақ Алла тағала айтады деп айтады. Сонда Алла тағала айтады: "Куллу амали ибни адама лаху илля сом, фа иннаху ли ва ана аджзия бих." Адам баласының бүкіл амалы өз үшін, ораза мен үшін, оның қарымын қайтарым мен берем деді. Ал енді осы хадисті енді бәріміз оқып жүрміз, я болмаса тыңдап жүрміз. Бірақ бұл хадистің сырына мән бере бермейміз. Бұл хадистің сырына мән беретін болсақ, Алла тағала мен берем деп тұр. Қараңызшы. Енді Алла тағала мен берем деп еді, періштелердің қаламы көтерілді. Қараңыз. Өйткені періште жаратылған заттың да беруі ол шектеулі. Сөйтіп еді, Алла тағала мен берем деп еді, періштелердің қаламы көтерілді. Бұл айда оразаның қарымын қайтарым мен берем деп еді, шайтандар да кісенделіп қалды. Сонда бүкіл нәрсеге біздің неміз жүреді, бүкіл нәрсеге цифр жүреді, бірақ оразаға келгеніңіз цифр жүрмейді. Ешқандай цифр жоқ. Сосын сабыр иелеріне, Алла тағала Құран кәрімде айтады, расында сабыр иелеріне олардың әжірлері есепсіз беріледі дейді. Яғни есеп жетпейді деген сөз. Қараңыз. Ал енді неге сабыр иелеріне есепсіз беріледі десе, екінші аятты келтіреді: "Инналлаха мa'ас сабирин." Расында Алла тағала сабыр иелерімен бірге. Алланың қасында болған нәрсеге ешқашан есеп жүрмейді біз. Сондықтан да бұл Рамазанның айының оразасының қадір қасиетін біз әлі жетіп жатқан жоқпыз. Ертең дейді, сонда қиямет күні сондай зат болады. Адамзат баласының барлығы өкініште болады. Бүкіл істеген амалдарының барлығы шайылып кетеді. Біреуге ғайбат айтқан, біреуге өсек айтқан, біреуге қиянат қылған, біреуге ұрлық істеген, соның барлығы сауабын алып кетеді дейді. Сол кезде пенде шарманда болып, көзінен жас емес қан ағып тұрған кезде Алла тағала пенденің ақылына сыймайтын сауапты алып келеді дейді. Сонда бұл не, Раббым, мен бұндай амал істеген жоқпын деген кезде, мен оразаның қарымын қайтарым мен берем дедім. Міне бұл дүниеде саған мен сенің ақысы, оразаңның ақысы деп Алла тағала сол оразаменен бірге жәннатқа кіргізіп жібереді екен. Қараңыз. Ол бір. Сосын Алла тағалаға тиесілі болған нәрселердің барлығының өз шарапаты артып кетеді. Мысал үшін Құран ол Алланың кәләмі, Алланың сөзі. Біз енді Құранды өлгенге оқимыз деп қана сондай түсіністік пайда болып қалған. Жоқ, Құран
ол мұсылманның өмірінің негізгі қағидасы, мұсылманның заңы десек те болады. Ал енді сол Құран Алланың сөзі, тіпті пайғамбардың артықша хадистерін айтпай қоя тұрайын, ғалымдардың сөзі бар, Құранға ыдыс болған жүректі Алла тағала азаптамайды дейді. Мынау Құран болатын болса, ішіндегі су, бұл мына суды Құран десек, мына шыныны біз жүрегіміз десек, сонда біреудің жүрегінде Фатиха болуы мүмкін, біреудің жүрегінде Ихлас болуы мүмкін, біреудің жүрегінде 30 пара Құран болуы мүмкін. Сол жүрегіне қаншалықты толтырған сайын Алла тағаланың мейіріміне бөлене береді. Мысал үшін бір ақын келіп осы жерге, Мұхтар Шаханов келіп, менің өлеңімді кім біледі десе, бәріміз түріне қарап аузымыз аңқиып тұрса, ортамыздан біреуіміз суырылып шығып, оның өлеңін оқып беретін болса, Мұхтар Шахановқа ең жақын сол болады. Ал енді оның мейірімімен Алла тағала мейірімін салыстыруға келеді ме? Келмейді әрине. Сонда қарап тұратын болсаң, Құранның неге шарапаты артып кетті десе, ол Алланың сөзі болғандығы шарапаты артып кетті. Қиямет күні ең биік дәреже сол Құран оқыған қарларға беріледі. Қиямет күні шапағат сол Құран иелеріне беріледі. Мына дүниенің өзінде Құранды жаттаған адам ешқашан қор болмайды. Өйткені мынандай сөзді келтіреді. Жебірейіл періштеден басқасына дейді, періштелердің Құран оқу нығметі берілмеген дейді. Жебірейіл періште Құранды түсірді, Құранды тилауат қылды, Құранды пайғамбарға хатым қылды, басқа періштелерге берілмеген бұл нығмет дейді. Сонда дейді, неге десең, Құран оқып отырған пендеге айналасына періштелер жиналады екен да, қабат деген ай деп қызыға да қызғана да қарап отырады екен. Қараңыз, бұлар Алланың кәламын оқып жатыр ғой, не деген нендей бақытты жаратылыс деп айтады екен. Сонда қарап тұратын болсаң, оған дәлел пайғамбар саллаллаху алейхи заmanында білесіз, бір сахаба Құран оқып жатқан кезде Құранды сондай көркем оқитын болған, аты тыпырши бастайды. Көкке қараса, көкте жаңағы тағы да тыпыршиды, тоқтаса тоқтайды, тағы да оқи бастаса тағы да тыпыршиды. Бір кезде көкке қараса нұр, содан нұрдан қорқып қашады ол. Пайғамбар саллаллаху барып айтады, Алланың елшісі осындай бір нәрсені көрдім дегенде, пайғамбар саллаллаху сенің Құраныңа қызығып келген періштелер еді. Егер сен соны оқуға жалғастыра берген кезде 7 қабат көкке дейін ол періштелердің көтерілгендігін көретін едің деді. Қарап тұратын болсақ, Құран жай нәрсе емес. Кім Құранды ашып оқи алады, одан артық жер бетінде бақытты адам жоқ. Өйткені Алламен тілдесіп отыр ол. Қараңыз. Өзіңіз бір жақсы адаммен тілдесіп, қасында отырсаңыз, керемет әсер аласыз, бірақ әлемдердің Раббысы болған, мейірімі шексіз болған, құдіреті шексіз болған Құдай тағаланың кітабын ашып, онымен сөйлесуден артық жер бетінде нығмет жоқ. Неге осындай шарапатты болып кетті Құранды десе, ол Алла тағалаға тиесілі. Қараңыз. Мысал үшін, Нұрлан, сіз осы Ақтөбе облысында ең беделді адамсыз. Мен Ақтөбеге келдім, көшеден бір жас бала жүгіріп шығып амандасты, ассаламу-алейкум аға, уалейкум ассалам. Кімнің баласысың? Мен ол баланы танымай тұрған кезде ол баланың менің алдында шарапаты жоқ еді, қадірі жоқ еді, орны жоқ еді, беделі жоқ еді. Көке білмейсіз ба, мен Нұрланның баласымын ғой деп еді. Сіздей беделді адамның баласының шарапаты менің де алдымда артып кетті, қараңыз. Дәл сол секілді Алла тағаланың Құраны Аллаға тиесілі болып еді, оның шарапаты артып кетті. Екінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауаты да Құдай тағалаға тиесілі болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жөнінде Алла тағала Құран кәрімде салауат айту жөнінде айтады. Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Ей иман келтірген пенделер, Алла және оның періштелері пайғамбарға салауат айтады. Ендеше сендер де пайғамбарға салауат айту, көркем сәлем жолдаңдар дейді. Сонда Құдай тағаланың Құранда берген әмірлері көп екен. Ақимус сола ва атуз зака, зекет бер, қажылық қыл, намазыңды тұрғыз, ата-анаңмен жақсы мәміледе бол, бауырыңмен араларын жарастыр, туыстық қарым-қатынасты үзбе деген әмірлері көп екен. Бірақ сол әмірлерінің ішінде бір әмірін өз орындаған екен Құдай тағала, ол пайғамбарға салауат. Сонда біз күнделікті салауат айтып жүрміз ғой, 100 рет айтамыз, 50 рет айтамыз, 5 рет айтамыз, намаз сайын айтамыз. Сол сенің айтып жүрген салауатың, сенің ерніңді жыбырлатып айтып жүрген салауатыңды Құдай тағала орындаған амал ғой, қараңызшы. Құдайға тиесілі болып тұр да осы амал.
Сондықтан біз пайғамбарға айтылатын салауаттың қадір қасиеті неге артып кетті? Пайғамбарға салауат айтқан адам неге дұғасы қабыл болады? Пайғамбарға салауат айтқан адам неге бақытты болады? Пайғамбарға салауат айтқан адамның неге жолы болады десең, ол Алла тағала өзі орындаған амал екен, қараңыз. Бұл да Құдай тағалаға тиесілі болып еді, оның да шарапат артып кетті. Үшінші, Құдай тағалаға тиесілі болған Қағба. Алла тағала Құран кәрімде айтады: ей Ибрахим, тахир бәйтия лит-таифин, тауап қылушы менің қонақтарым үшін, менің қажыларым үшін мына үйді ширктің көзінен тазала деп Исмаил баласы екеуіне бұйырды Алла тағала. Мынау менің үйім деді Алла тағала. Мына үйді деген жоқ. Мына үйді дегенде сіз бен біздің үйіміз сияқты 4 қабырғалы ішін тас болып қалатын еді. Алла тағала менің үйім деп еді, оның да шарапат артып кетті. Қиямет күніне дейін оның айналасында мыңдаған, миллиондаған періштелер жүр. Пайғамбар саллаллаху алейхи Алла тағаланың 120 мейірімі қиямет күнге дейін жауып тұр. Оның 100-ін тауаф етіп жүргендер алады, оның 40-ын намаз оқып тұрғандар алады, оның 20-сын Қағбаға қарап тұрғандар алады деді. Неге десең, адамзаттың асыл тәжі болған Алланың елшісінің назары түскен Қағба, Ибрахим пайғамбардың назары түскен Қағба, оған дейінгі мыңдаған пайғамбарлардың назары түскен Қағба неге осындай шарапаты артып кетті? Өйткені Алла тағала менің үйім деді, қараңыз. Қуыс үйден құр шықпа деп пенденің өзі бір жерге баратын болса, бір үйге бос шығармаймыз ғой үйімізден, қонақ келсе қуыс үйден құр шықпа деп. Ал енді Алланың үйіне барып тұрған пендені Құдай тағала әсте бос қайтармайды. Неге Қағбаның шарапаты артып кетті? Қиямет күніне дейін неге ол қасиетті болып кетті десе, сөйтсе қараңыз, Құдай тағала менің үйім деген екен. Бұл үшінші мәселе. Бірінші, Құран Аллаға тиесілі болып еді, Құранның да беделі артып кетті. Екінші, пайғамбарға салауат, ол пайғамбар Аллаға тиесілі болып еді, оның да шарапаты артып кетті. Үшінші не? Қағба Алланың үйі болып еді, ол да Құдайға тиесілі болып еді, оның да шарапаты артып кетті. Төртінші, ораза. Алла тағала айтты ғой, дұрыс айтасыз, Құран түскен ай ораза. Одан бұрын менің айтқым келгені, бұның қарымын, қайтарымы мен берем деді Алла тағала. Алланың мейірімін пенде тіліне сыйғыза ала ма? Айтып, Алланың мейірімі мынандай деп. Дәл сол секілді Алланың беретіндігін пенде тіліне сыйғыза ала ма? Сыйғыза алмайды. Алланың мейірімін пайғамбар да тіліне сыйғыза алмаған. Пайғамбар өзі жер бетіндегі ең мейірімді адаммен мысал қылған, қарап тұратын болсаңыз. Бір әйел адам, бір топ адамдардың ішінде келе жатқан жаңағы баласын жоғалтып алып, кешке дейін баласын әзер іздеп тауып алып, жаңа шарқ ұрып жылап, еңкілдеп жылап, баласын емізіп отқанда пайғамбар саллаллаху алейхи айтты: анау ана баласын тауып алды деді. Зыр жүгіріп жүріп. Енді сол ана өзінің баласын отқа тастайды ма деді. Сахабалар шошып кетті: Алланың елшісі, ол ана ғой деді. Қалай ол отқа тастайды? Алла одан да мейірімді деді, қараңыз. Неге әкемен мысал келтірмейді? Неге ағамен, неге інімен? Әкеде мейірімді ғой. Әкеде мейірімді, бауыр да мейірімді, ағаң да мейірімді, інің де, әпке қарындасың да мейірімді. Бірақ пайғамбар анаменен мысал келтірді. Сөйтсе, пайғамбар неге анаменен мысал келтіре береді? Алланың мейіріміне келген кезде, сөйтсе, жер бетіндегі ең мейірімді зат ол ана екен ғой, қараңыз. Ал енді оразаның мәселесіне келейік, басқа тақырыпқа көшпей. Оразада Алла тағала бұның қарымын, бұның қайтарымын мен берем деп еді. Бір медресеге бір шәкірт келген екен, сол жыл намазды бастаған, ораза тақалып қалған кезде: ұстаз, мен бірінші рет ораза тұтайын деп тұрмын, бірақ қиналып қалатын сияқтымын. Бір оразаның бір асыл қасиеттері туралы, оразада қандай амал істесе сауабы көбірек болады, соны айтып беріңізші деген ғой. Сөйтсе, жаңағы ұстазы бір ауыз сөзбен аузын жапқан екен: мен Рамазанның оразасындағы ораза тұтқанның сауабын, ауызашар бергеннің сауабын, пітірдің сауабын, мешітке тарауихқа барғанның сауабын, әдемі киім киіп барғанның сауабын мен айтпай-ақ қояйын. Рамазандағы ең адамзат жақтырмайтынның сауабы қандай болады, соны айтайын, одан кейін қалған нәрсе өзіңнің ақылыңа жеткілікті болатын шығар деп. Соны шәкірт: ол қандай нәрсе деген кезде хадисті келтірген екен да: ораза тұтқан адамның аузынан шыққан жағымсыз иіс Алланың құзырында мисіктің иісінен де артық деді, қараңыз. Оразан кезде маған қарап сөйлесеңіз, мен жақтырмауым мүмкін. Мен сізге қарап сөйлесем, сіз жақтырмауыңыз мүмкін. Менен бүкіл адамзат бет бұрса да, әлемдердің Раббысы болған Құдай тағала бет бұрмайды. Менің аузымнан шыққан жағымсыз иісті Құдай өзінің құзырына мисіктің иісінен артық қылып қойып жатыр.
Білесіз, шәһидтер Алланың құзырына сұралынбайды, есепсіз жәннатқа кіреді. Бірақ айтады, шәһидтердің жаңағы қаны, бір тамшы қаны жерге тамбай тұрып, денесінен бөлінді, жерге жетпей тұрып 5 нәрсемен рызықталып қояды дейді. Қабірдің сұрағынан құтылады, қабірдің азабынан құтылады, қорғыздары беріледі, жәннаттағы орны көрсетіледі, қиямет күні пайғамбарлардың сапында тіріледі дейді. Жәннатқа есепсіз кіреді қиямет күні. Сонда шәһид тұрып айтады, Раббым, менің кеудеме әттең бірақ жаным бар, менің шашым қанша түк болатын болса, қанша тал болатын болса, сонша рух бер жүрегіме, тәніме. Менің соның барлығын өзің жолыңа нәпақа етіп, мен сонша шәһидтіктің дәмін сезінгім келеді дейді. Сонда пайғамбар айтады, шәһид денесінен қан аққан шәһид ертең тірілген кезде шәһид екендігіне дәлел, оның денесінде қанның, мисіктің иісі шығып тұрады дейді. Бірақ қараңыз, шәһидтің денесінен қаннан, мисіктің иісі шығып тұрады десе, бірақ ораза тұтқан адамның аузынан шыққан жағымсыз иіс мисіктің иісінен де артық деді. Шәһидтің денесінен тек қана мисіктің иісі шығып тұрса, онда мисіктің иісінен де артық деп жатыр, қараңыз. Сіздің денеңізде әтір су септіңіз, әдемі иіс шығып тұр. Мен сізге келемін айтамын, мынау французский анадан да мықты деймін да. Қараңыз, сіз қайсысын аласыз? Мынаны аласыз ғой. Сонда ораза тұтқан ана шәһидке берілген нығметтерді айтып жатырмын мен әдейі. Бірақ анау ораза тұтқан адамның аузынан шыққан жағымсыз анадан да артық дейді. Сонда сен шәһидтен де артық болдың ғой ораза тұтқанда. Қараңыз. Сондықтан бұл мына пайғамбардың мына хадисімен келтіргім келеді. Атын ұмытып тұрмын, бір сахаба пайғамбардың қасында отырған кезде бір жерден екі жас жігіт келіп исламды қабылдайды. Пайғамбардың алдына келіп, басқа қауымнан мүшрик болады, пайғамбардың алдына келіп исламды қабылдайды. Сөйтіп исламды қабылдағаннан кейін біреуі бір айдан кейін шәһид болып кетеді, бір ғазауатта. Екіншісі 1 жылдан кейін, Рамазаннан кейін қайтыс болады. Жаңа Хузайфа ма, сол сахаба түс көреді. Түсінде жаңағы екі бауыр жәннаттың аузына тұрды. Мен кірем. Жәннаттың періштесі шықты да, шәһид емес, бірінші 1 жылдан кейін, оразадан кейін қайтыс болған бауырын бірінші алып кіреді. Екінші шәһидті алып кіреді. Бұл кісі жүгіріп барып кірейін деп жатқан кезде, сенің әлі уақытың біткен жоқ дейді. Оянып кетеді, таңғалады, бұл қалай шәһидтерді Алла Тағала Құран кәрімде сүйіншілеп қойған. Сөйте тұра неге жәннатқа екінші кірді? Пайғамбар тірі емес па? Пайғамбардан барып сұрайын деп Пайғамбар саллаллаху алейхи келіп сұраған кезде Пайғамбар саллаллаху айтты, ей деді, біріншіден Рамазаннан кейін қайтыс болған пенде, бұл Рамазанға куә болды емес па? Рамазанда ораза тұтты емес па? Рамазанда садақа етті емес па? Рамазанда ананы істеді емес па? Мұнаны істеді емес па? Әлбетте Рамазанға куә болған менен шәһидтіктің екеуінің дәрежесі Алланың құзырында жер менен көктей деді. Екеуінің дәрежесі жер менен көктей деді. Сонда қарап тұратын болсақ, бағанағы әңгіме шәһидтің денесінен мисіктің иісінен де артық болады дегені. Демек, сен мысалы Нұреке, қазір жасыңыз қаншада? 40-тамын. Кемінде сіз 20 рет ораза тұттыңыз, кемінде. Соның біреуін қабыл етсінші Алла Тағала өзінің құзырында. 20-сынан үміт етпей қойық. Біреуін қабыл етсінші. Қиямет күні сенің жаңағы қиянат қылған бауырларың сенің сауабың жұлып алып кеткен кезде сол себепті жәннатқа кіргізіп жатыр. Біреу қабыл болып кетсе, шәһидтерден де дәрежеңіз биік болып кетіп жатыр. Неге бұның сауабы ақылға сыймай жатыр осылай? Мысалы, Пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, ораза тұтқан бауырыңа жарты құрманы беріп болса да тозақтың отынан құтыл дейді. Ауыз ашар кездегі мәселе. Ал енді Рамазаннан тысқары кезде нұрлан үйіп төгіп 11 айда сауап жасауы мүмкін, жетімнің басын сипауы мүмкін, жесірге қарайласуы мүмкін, үйіп төгіп миллиондап қаражат жұмсауы мүмкін садақа қылып. Бірақ сіз миллиондап, миллиардтап сауап алсаңыз да тозақтың отынан құтыла алмауыңыз мүмкін. Бірақ Рамазанның шарапаты, Рамазанның қасиеті жарты құрма тозақтың отынан құтқарып жіберіп жатыр, қараңыз. Неге бұлай? Адамның ақылына сыймай жатыр. Сөйтсе Алла Тағала оның қарымын, қайтарымын мен берем дегендіктен осындай болып жатыр, қараңызшы. Сондықтан бұл Рамазанның оразасын бауырларымызға айтатынымыз, Құдай қаласа осы подкаст шығып жатса, ораза тұтам ба, тұтсам ба, екі ойланып жүрмін, қиналып қалам дегендерге айтатынымыз, көбісі ойлайды, осы 24 сағат бойы тамақ ішпейді деп ұрамыз. Жоқ, ораза деген күндіз тамақ ішпеу болды. Түнде іше бер дейсің. Түнде іше бер күн батқаннан кейін. Негізі біз қазақтар оразаға жаман қатты дайындаламыз ғой. Негізі тамақты азайту керек қой бізде.
Базарға барсаң Рамазанға дайындық талқан алып жатады, тар алып жатады, ананы алып жатады, ет алып жатады. Сонда біз тамақ ішу үшін ораза тұтамыз ба білмеймін. Сол күндіз жемеген асымызды, өшімізді кәдімгідей өшімізді астан аламыз ғой кешке жақын. Ай сені күндіз жей алмай жүр едім, кеш бері менің алдыма деп тұрып, жаңа басамыз. Адамдардың көбісі сол оразаға дайындық жөнінде жаңағы рухани жағынан ғой негізі дайындалып Иә. отырған. Бірақ қазір халықта көбісі оразаға сол тамақ жағынан дайындалып отыр негізінде. Дұрыс айтасыз. Сіз айтып отырсыз ғой пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға Алла тағаланың өзі сәлем жолдаған, салауат айтқан деп. Енді осы жерде бір сұрақ туып тұр. Қазіргі таңда енді ол бір жақсы дүние, сырттан қараса мешіттерде болып отыр, бірақ пайғамбарымызға Алланың келген сәлемі болсын салауат айту жөнінде жарыстар болады. Біреу 1000 айттым дейді, біреу 100 айттым дейді, біреу 1.000.000 айттым деп жатады. Енді осы пайғамбарға салауат айту дұрыс нәрсе, бірақ енді ол жерде ол санынан гөрі сапасы маңыздырақ шығар. Қазір сол жарыстар жөнінде салауат жарыстар болып жатыр ғой. Сол пайғамбарға салауат айтудың өзінің бір несі бар ма? Жақсы, өзі бір мынандай нәрсе бар ғой, Нұреке, этап деген нәрсе болады. Алла тағаланың өзі мысал үшін арақты бірден харам қылған жоқ. Бұл сізбенен бізге насихатты қалай айту керек екендігін түсіндіріп жатыр. Бірінші намазда басқа халдерінде тұрмаңдар деді. Екінші арақтың зиянынан пайдасынан зияны көбірек деді. Зияны көп деді. Ал енді үшінші сахабалардың нәпсі әбден дайындалған кезде не деді? Кескінді түрде Алла тағала харам қылды. Сахабалар үйренді, тезде тастап кетті арақты. Ал енді салауат айту мына Нұрсұлтан Рысмахамбет ұстазға Алла разы болсын, сол салауат жөнінде көп еңбек қылған бауырларымыздың бірі ғой. Сол бауырымыздың арқасында көбісі пайғамбар саллаллаху алейхи сира өмірбаянымен танысты. Сол бауырымыздың арқасында көбісі салауат айтуды үйренді дегендей. Жалпы халық салауаттың не екендігін халыққа түсіндіре білді бауырымыз. Енді жүрегіне сіңіп жатыр, халық пайдасын көріп жатыр. Мысалы мектептерге барып қалсам, соткілеріне мектептегі намаз оқымайтын қарындастарымыз күніне 100 рет салауат деп жазып алған соткілеріне. Мен талай көрдім соны нәрсе. Енді соны айтқан адам түбінде ол намазға келеді, мен сізге айтайын. Ол мынандай нәрсемен де өз пайғамбардың хадисінің сырлары бар ғой. Хадис құдуси деп келеді. Пенде маған қараса, мен оған жүрем, пенде маған жүрсе, мен оған жүгірем, пенде маған жүгірсе, мен оған ұшам дейді. Осы жерде Құдай тағала бірінші қадамды пендеден сұрап жатыр, қараңыз. Мен пендеме қарасам, пендемді баурап алып кетем деп жатқан жоқ Алла тағала. Пенде маған қараса деп жатыр, қараңыз. Ал сол салауатты айту, ол Құдайға бір қарауы. Дәретті үйрену, ол да бір Құдайға бір қарауы. Алла сақтасын, пендеден Құдай тағала талап етіп тұрма, қарамай қойған пендесі, атеист болып кетуі мүмкін, тәңірші болып кетуі мүмкін, болмаса жаңа Құдайсыздың Құдайы көп дейді ғой. Сондай жаңа тауға, тасқа, кеше бір әнші Индияда ғана боқсыдық төгетін көлге шомылып жатыр. Көрінбеген Құдайға сенбесең көрінген нәрсеге құл боласың дейді. Ана жаңағы бір пұты тұр, соған барып табылып отыр, қазақтың баласы сонда. Құдайын танымаған адамның Құдайы көп дегені, қараңыз. Сондай Алла сақтасын, Аллаға серік қосуға барып қояды осындай жағдай. Сондықтан айтып жатқаным жаңа салауатты дұрыс қой, айту дұрыс, оны үйрен. Сол мағынасын, құндылығын, біреулер сол салауаттың мағынасын санынан гөрі сапасына мән берген дұрысырақ. Бірақ соны бірінші айтуды үйрену, одан кейін мен ойлаймын, сол Құдай тағалаға қарауы, Құдай тағала одан кейін бару алып кетсе, арғата ізденісте болады. Ал маңыздысы пайғамбарға салауатты шын жүрекпен айту. Біріншіден салауаттың мағынасы не екендігін білу, екінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қандай адам екендігін түсіну. Пайғамбардың қандай адам екендігін біз түсіне алмаймыз, бірақ сипаттарыменен ол нәрсені сезіне аламыз. Өйткені ол жаратылыстың, адамзаттың асыл тәжі деп айтамыз, ол аздық етеді. Жаратылыстың ардақтысы, періштеден де ардақты, тау тастан да, аршыдан да. Пайғамбар саллаллаху алейхи бүкіл әлемдегі қандай мақлұқаттар бар, оның ең ардақтысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Қараңыз. Соны өмірбаянын көп оқыса, бірінші салауаттың маңызын түсінсе, екінші өмірбаянын көп оқыса, өзінің пайғамбарының қандай адам екендігін, қандай кемел сипаттарының бар екендігін білген кезде, мен ойлаймын, сол шын жүрекпенен салауат айтады деп. Сондықтан да бағана оразаның тақырыбын мен қысқаша айтып кетейінші. Сондықтан да құрметті бауырлар, мына ораза тұтуға ниет етіп жүрген болсаңыздар, иншалла әпке қарындастарымыз болатын болсын, аға інілеріміз болатын болсын,
оразаның ешқандай қиындығы жоқ. Ораза деген күндіз ғана тамақ ішпеу, өсе ғайбат аяңнан тыйылу, мынау жыныстық алақа дейді ғой, жыныстық байланыстан тыйылу. Сондықтан да иншалла оразаны бастап кетіңіз, Алла тағаланың арғата жеңілдігі болады иншалла. Әсіресе қазір күн салқын кезде ораза тұту өте жеңіл, ал енді шілдеге барған кезде, жазға барған кезде оразаның кішкене қиыншылықтары болады. Сондықтан осы бастан сіз өзіңізді тәрбиелей беретін болсаңыз, иншалла ол жеңіл өтіп кетеді. Сондықтан оразаның жыл сайын 10 күн айналып келуінде хикметі адамзат баласының нәпсісін Құдай тағала тәрбиелеу ғой иншалла. Қыс мезгілі жөнінде айтып отырмын, енді пайғамбарымыз айтқан деп естігем, хадис болмайды сондай. Қыстың күні қысқа уақыт ораза ұстауға жеңілдік болады. Ал түн таңға дейін ұзақ, ол түніңді, түнгі намаздар, енді ертең жаздың уақытында түніміз қысқарады ғой. Ол кезде енді сәресін бекітесің, таңға дейін сәл ғана уақыт болады, ол тахажжудқа тұру қысқа ғана бір уақыт. Ал қыстың ішінде осы түніміз ұзақ, күніміз қысқа ғой. Оразаның, яғни бұл құлшылықтың көбейтіп алатын мезгілдер ғой бұлай. Сол себептен биылғы оразамыздың қыс айына келіп тұр екен. Енді пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламға салауат ету жастардың жөнінде айтып отырық қой. Ол жақсы, әрине қазіргі таңда мына бір енді жастар тақырыбына қарай келетін болсақ, ата-анаға қарсы келетін, қазір енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биылғы жылда отбасы жөнінде деп, отбасы құндылығы деп жариялады ғой. Осы отбасындағы ата-ананың баламен, баланың ата-анамен болған қарым-қатынасы, оның ішінде жастардың қазіргі таңда енді мектептегі өз-өзін ұстауы, білімге деген құштарлығы, және де қазіргі таңда жастарымыз ғой енді ел қорғауға, отан қорғауға барып жатыр. Бірақ оған барудан бас тартып қашып жатқандар да бар. Енді осы төңірегінде жастарымыздың отбасындағы ата-ананы тыңдау, ата-ананы сыйлау, ол намаз оқитыны бар, оқымайтыны бар. Жалпы енді ата-анаңыз қартайса, оларға туф деген сөзді де айтпайды дейді ғой біздің шариғатымызда. Енді кейбір балдарды көреміз, әкесінің атымен де атап жүретін адамдар бар да, жастар. Осылар жөнінде яғни бір отбасының құндылығы, баланың ата-ана алдындағы міндеті, және де баланың осы білім жолындағы мектеп қабырғасы болсын, медреседе болсын, білімге, ұстазға құрмет көрсетулер жөнінде, және де осы төңіректе жаңа әскерге қатысты жастарымыздың да көбісі қашуы, енді осы жөнінде жалпы жастарға қатысты бір тақырып болса, отбасы. Сіз 10 сұрақты бір сұрақтың ішіне кіргізіп жібердіңіз. Енді бәрі сұрақтар болып отқаннан кейін. Енді мынау отан сүйгіштікке жалпы жастарды қалай тәрбиелейміз деп жатсыз ғой. Мынау ұлтшылдық емес, ұлтжандылық десек де дұрыс шығар. Енді ұлтжандылық деген, ұлтшылдық ол бөліну деген сөз ғой. Пайғамбар саллаллаху бөлінбеңдер деген, бөлінгенді бөрі жейді деп қазақта айтып кеткен. Жаңағы ана тілің арың бол, ұятың бол, тұрып етте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Өзге тілдің бәрін біл деген, басқа ұлттарға да сенің сыйластығың болсын. Бірақ өз тіліңді құрметте дегенің, өз тілің бәрібір жоғары тұру керек, өз тіліңменен сөйлеу керек. Енді пайғамбарымыз мысал үшін жалпы отан сүйгіштігімізге келетін болсақ, жалпы туған жер, қазақ айтады ғой, өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас дейді. Туған жер тұғырың, туған тіл қыдырың дейді қазақ айтады. Сондықтан да туған жерімізді сыйлау, бабаларымыз 300 жыл соғысып, осы туған жерімізді сізбенімізге дайын асыққа, тық қасық қылып алып кетті. Мына жақта ақырған аю бар, мына жақта аузынан от шашқан айдаһар бар дегенде, соның ортасында жүріп, саясат ұстанып жүріп, қалмақтарменен соғысып жүріп, сізбенімізге отанымызды дайын асыққа, тық қасық қылып беріп кетті. Ал енді жалпы отан сүйгіштік шариғатымызда не дейді? Шариғатымызда отан сүйгіштікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үлгісін көрсетіп кеткен. Меккеден Мекке әһілдері қуып шығып жатқан кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, ей Мекке, жер бетіндегі ең қасиетті жерсің мен үшін деді. Қараңыз, өзінің туған жерін айтты. Сенің әһілдерің мені қуып шығып қалғанда мен әлбетте сендермен бірге болатын едім деді. Мен кетпейтін едім дейді. Ал екінші, Мәдинадағы Ухуд тауын сахабаларға таныстырған кезде, Ухуд бізді жақсы көреді, біз де Ухудты жақсы көреміз деді. Ухуд ол тау. Сонда қарап тұратын болсақ, пайғамбардың бірінші сөзі, Меккеге айтқан сөзін қарап тұратын болсақ, туған жері айтады, кіндік қаның тамған жерге маңдайыңның тері де таму керек дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сізбенен бізге туған жерді сыйлауды, туған жерді құрметтеуді, туған жердің ыстық болатындығын осы нәрсесіменен көрсетті. Екінші, сол туған жердің тауын да сүюімізді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сізбенен бізге үлгі қылып көрсетіп жатыр. Өкінішке орай
кейбір кісілер Түркияға кетіп жатыр, иә. Кейбір кісілер ана жаққа кетіп жатыр, кейбір кісілер Америкаға кетіп жатыр. Кезінде де қазақтың даласын тастап кеткен қазақтар болған, кезінде де. Бірақ сол нағыз ұлтын шынайы сүйгендер, ана Заманай дейтін кинода айтады ғой, біз Қытай асып кеткенше әрбіріміздің сүйегіміз туған жерімізде бір төбе болып жатқаны біз үшін артық деп, сол жерде қалып кетеді, қараңыз. Сонда қарап тұратын болсаңыз, бабаларымыз сондай отанын сүйді, сізбенен бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда туған жерін сүюді, отанын сүюді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үлгі қылып көрсетіп кетті. Сондықтан да мен ойлаймын, әрбір қазақтың намысты жігіті өзінің туған жерін сүю керек. Кезінде бабаларымыз құл болып, мәмлүк болып, неге Мысырға барған бейбарыс бабаларымыз мысал үшін туған жерін сағынбады дейсіз ба? Сағынды. Сол мешіттеріне барып қарайтын болсаңыз, кәдімгі қазақтың қошқар мүйіз оюын салдырған. Ана Қағбадағы суағар бар ғой, соның түбіндегіні бейбарыстың 3 кітабында да сол бейбарысқа тиесілі деп айтып жатады, қарап тұрсаңыз. Сонда шетелде жүрсе де, өз сояққа сіңіп кетсе де, қазақтың дәстүрін, ұлттық нақышын дәріптеп, жаңағы, сол жерге қойып кетті, мысалы үшін қарап тұратын болсаңыз. Мен біздің бабаларымыздың сондай мықты болғандығын таң қалғаным, Қайтбай бабамыз неде Египетте қамал салған жер орта теңізінің жағалауынан. Ол Қайтбайдың қамал деп әр күнге дейін мысырлықтар оны мойындайды. Енді өткенде қызық болды. Неге бардым? Қажылықта жүрген кезде музей бар ғой, Берікшетте, білесіз. Соның ішіне кіретін болсам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мешіті бұрын кішкентай болған, 2000 адамдық. 886 хижриде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешіті өртеген кезде минбарда, Раудадағы минбарда өртеніп кеткен екен. Сонда Мысырдағы Қайтбай бабамыз кемеменен үлкен қылып минбар жасатып, мінбер жасатып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешітіне беріп жіберген екен. Сол Құдайдың құдіретіменен бір ғасырдан аса 990 бірнеше жылға дейін, бір ғасырдан аса пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешітінде тұрған. Одан кейін Сұлтан Мұрат келгенде сол мінберді өзі жаңартып, жаңағы Қайтбай бабамыздың мінберін, қарапайым мешіт емес, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қолымен өзі салған Құба мешітіне бергізіп жіберген екен. Ал қазірге сол біз қажылық қылған кезде ертең барғанда көрген шығарсыз, мінбер, мрамордан тұрған мінбер, дәл сол Қайтбай бабамыздың мінберінің көшірмесін сол саудиялықтар жасатып қойған екен. Демек сол мінбер әлі Қайтбай бабамызға тиесілі болып тұрғаныңыз, қаншама жыл тұрады. Сонда енді мен ойланып отырмын. Арабтарға қазір пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешітіне мінбар қою былай тұрсын. Мен осы мешітке бір қақпасына оюды салдырайын, қазақтың оюын салдырайын десеңіз, сізді жолатпайды. Қандай ұлт болса да жолатпайды. Я болмаса жолатса да сіз бір өте әлемде билігі бар, қолында билігі бар, құзыреті бар біреу болуыңыз керек. Мен елде жүріп бір мінбер жасатып, жаңағы алтынменен аптап, күміспенен қаптап, бриллиантпен баптап, Саудияға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешітіне мен де қойғым келеді. Апарып қоям десем, маған айтуы мүмкін, сен кімсің деп. Бірақ сонда Қайтбай бабамыздың сол кезде оны қойдыруындағы мақсат Араб жазирасында оның әмірлігі жүріп тұрған, қараңыз. Араб жазирасында. Бабаларымыз сондай мықты болды. Айтпағым ол мынандай нәрсе. Сол шетке кеткен кезде, бабаларымыз сол жаққа сіңіп кеткен кезде, елден бір жусанның иісі дейді ғой, бір түп жусанды апарады екен да, иіскетеді екен. Сол кезде жаңа балалық шағының барлығы есіне түсіп, қазақтың даласы есіне түсіп, ештемеге қарамай еліне тартады екен ғой, қараңыз. Ештемеге қарамай еліне тартады дейді. Сонда қарап тұратын болсақ, отанды сүю, иманнан болатын болса, отанды сүю ол біздің қазақтың батырларынан да, дәстүрлерінен де мысалдар көп. Сондықтан да енді жаңа әскер мәселесіне келетін болсақ, мен өзім әскерде 2 жыл әскерге 2 жылымды берген адаммын. Сол ретінде айтайын. Әскерде жалпы мен көп нәрсе алдым. Мен таяқ жедім әскерде. Таяқ жеген кезде кім сені ұрмайтын, сені сабамайтын әке-шешенің қадірін білесің.
сен ұрмайтын ағаңның қадірін білесің, сен ұрмайтын ағайынның қадірін білесің. Оның өзі бір пендеге бір алып келетін бір пайдасы бар екен. Мен бұл жерде әскерде ұрсын деп айтып жатқан жоқпын, кезінде біздің әскердегі мәселені айтып жатырмын. Ал енді екінші, әскерде еркектікке тәрбиелейді. Сен кезінде мамаңның баласы болатын болсаң, ол жерде саған ешкім мейірімін мама да жоқ, папа да жоқ, әке де жоқ, ана да жоқ, саған ешкім мейіріммен қарамайды. Өзің сытылып 18 жастағы жігітсің, жаңа барғаннан қой етек жегім жияйын, мен есім жияйын деген сияқты өмірге бейімделесің, еркектікке бейімделесің. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқан, балаларыңа садақ атуды үйретіңдер деген, суға жүзуді үйретіңдер, атқа мінуді. Әскерде осыдан оқ атуды үйренесің сен. Қолыңа қару ұстайсың, қолыңа қару ұстап тұрған кезде өзіңді бір еркек сезінесің. Қарап тұратын болсаңыз, 2 жыл алыста жүрудің өзі отаныңды сағындырмайды емес, сағындырады. Сонда қарап тұратын болсақ, әскерден мен көп нәрсе алдым. Қазір қолыма жаңағы әскердегі бір затты беретін болса, мен әлі күнге дейін жадымда сақталып тұр, оны қалай болса солай қолдана алам. Қараңыз. Сондықтан да менің айтпағым қазіргі жастарға, қазір әскер деген бір жылдық. Оның үстінен азаннан кешке дейін тексеру деген сияқты мәселе бар. Біз әскерге барған кезде бір форманы берді да, мына форманы 2 жылға дейін киесіңдер деп солай берген еді біздің кезімізде. Қатқан нан жейтін едік. Біз тамақ алғашқы 6 айында тамақ жей алмайтынбыз. Сонда қарап тұратын болсақ, аштыққа да тәрбиелейді, барлық нәрсеге тәрбиелейді. Далаға апарып қондыратын, мысалы үшін жаңа полигон болған кездерде бүкіл нәрсені көрдік. Сондықтан да бұл әскер деген нәрсе еркекті пысықтайды, еркектің бойында кемел сипаттарды еркекке жинап береді, былайша айтқан кезде. Сондықтан да қазіргі жастарға айтатынымыз, әскерге бару керек, отанымызды қорғау керек. Отанымызды сен қорғамасаң, кім қорғай алады? Сенің бір ұрпағыңа мақтан алатындай бір суретің болу керек қой. Міне менің атам әскерде болған деген сияқты. Мысалы үшін өзіміздің аталарымыз соғыста болған суреттерін төрімізге іліп қойып жүрдік. Сенің атаң соғысқа барған ба? Менің атым соғысқа барған. Міне формадағы не деген сияқты кезіндегі аталарымызбен мақтандық, мысалы үшін. Сондықтан да біз соғысқа бармай-ақ қояйық, Құдай сақтасын. Біз сол өзіміз бара алмасақ, балаларымызды әскерге жіберіп, әскерге дейін дайындау мәселесі бар. Спортпен айналыстырып, спортпен шұғылдандырса, ол иншалла әскерге барған кезде қиындыққа бейім келеді, төзіп кетуге иншалла. Сондықтан қазір жастарға айтатынымыз, әскерге бару керек. Жасы жусан деп отырмыз ғой, енді ол өзінің шөптің елімізде өсіп жатқан керемет шөп қой сол. Біздің Қазақстаннан сол шетелге теріс түсінікте, теріс бағытта кетіп, сол қайталмай жүрген жандарды осы елімізден сондай жусан деген операция шығып, қаншалаған өзіміздің қазақ азаматтарымыз, азаматшаларымыз, олардың балдары бәрі елге қайтарылды. Ол жусан деп ол операцияның аталуының өзінде де бір өзінің жаңа айтып отқандай шариғатымыз айтты, отанды сүю деген сияқты. Ол сол шетелде жүргендердің отанға қайту жөнінде. Кеше ғана мен мына Инстаграмда қарап отырмын. Иракта дейді, абақтыға түскен біздің қазақ азаматшаларымыз бар екен, 6 айлы адам. Солар біздің елбасыға өтініш жасап отыр екен. Құрметті президент мырза, бұрын біз қателестік деп өздерінің қателіктерін түсініп жатыр, мойындап жатыр. Енді бұрынғы сол бір жусан деген операция жасадыңыздар ғой. Сондай сияқты бір жусан операция сияқты бір тағы да не болып бізді елге қайтаруға атсалыссаңыз, сол жағынан көмек берсеңіз деп жатыр да. Енді осы арада енді жатағым жөнінде қысқа нұсқа бір айта кетсеңіздер, енді ол отан пенде болғасын, дамылмайтын жақ, сүрінбейтін жақ жоқ дейді ғой. Олар қателіктерін мойындап сол елге қайтқылары келіп отыр мысалы. Енді менің айтатыным, қазір жастарға айтатынымыз, өзі жастарда оянып келе жатыр, халықта түсіне бастады, теріс ағымның, сәләфилік, уахабилік ағымның сол теріс бағытта екендігін жастарда түсініп келе жатыр. Бірақ түсінбей кейбір жастарымызды ұрынып жатыр. Соларға айтатынымыз, жалпы біздің қазақта біздің ұстанымымыз имам Абу Ханифа мазхабы, ол сонау біздерге оны ұстап келе жатқанымызға дәстүрімізбенен біте қайнасып кеткендігіне ғасырлар бар біздің тәжірибемізде. Сондықтан да Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бар, мешітте арнайы ұстаздар бар, мешітте арнайы имамдар бар. Намаз мәселесіне келген кезде сұрақтарды сол имамдардан, сол ұстаздардан алатын болса, ешқашан ол бауырларымыз адаспайды. Бұл бірінші мәселе. Екінші, соларға түсіп шетелде өкініп жүргендермен де мен өзім талай сұхбаттас болдым.
жаңағы басқа тимей, адамзат баласының кейде басына тимей, соққы жемей есін жимайтындығын жалпы тарих дәлелдеп жатыр ғой. Сондықтан да қазіргі жастарға айтатынымыз, сондай бір теріс ағымның бір қылықтары сені қызықтырып жүретін болса, алла сақтасын, оның түбінің қайда апарып соқтыратындығы белгілі. Сондықтан сол вахабилік, жаңағы сәләфилік ағымнан алыста болып, өзіміздің дәстүрлі Абу Ханифа мазхабы дейді ғой жалпы. Дәстүрлі дегені ол сол өзіміздің қазақ бабамыз дәстүрімен бірге біте қайнасып ұстап келе жатқан, дәстүріміз шариғатқа қайшы келмейді, шариғатымыз дәстүріміздің шариғатқа қайшы келмейтін тұстарын құптайды деген сияқты. Сондықтан да алла сақтасын, жаңағы шетелге барып өкініште жүрген бауырларымызбен өзім де сұхбаттас болдым. Қаншамасы өзінің райынан қайтқан, бірақ сол қазіргі қатайып алып жүргендерге айтатынымыз, сол басыңа сол нәрсе түспей тұрып, тезірек райыңнан қайтып, өзіміздің Абу Ханифа мазхабының жолын ұстанатын болсаңыз, иншалла ешқашан адаспайсыз. Мен әрдайым жастарға айтам, сол жолда жүрген бауырларға айтам, мысал үшін Ирак, Иран Саудияға жақын негізінде. Діннің тарқаған жері Мекке ғой, иә, Мекке, Мәдина, сол жаққа жақын. Бірақ ол жерде шиа мазхабы көп, шиа. Пайғамбар саллаллаху мойындамайды. Қараңыз. Ал бізге алыста болсақ та Алланың рахметі, нағыз әхлі суннаның кең жолы Абу Ханифа мазхабының жеткенін біз ержігіт басына қонған бақтың қадірін білмейді дейді. Басынан ұшқан кезде бірақ біледі дейді. Сондықтан да басымызда үлкен тәжі бар кезде, ол тәжіміз ата бабаларымыз ұстанған Абу Ханифа жолы тұрған кезде біздің басқаға жолымыз болсын дегім келеді. Сол өзіміздің жаңағы мазхабымызды ұстанып, бабаларымыздың дәстүрін ұстанатын болсақ, мысал үшін бір кісінің айтқан сөзі бар, жаңағы қазаққа шынайы тауқид 90-шы жылы кірді деген сияқты. Мен айтам, 90-шы жылдан арғаты бұрынғы қазақтардың айтқан сөзін айтайын онда. Құдайсыз қурай сынбайды деген қазақ айтқан. Жазым болса бұламықтан тіс сынады дегенді қазақ айтқан. Құдайсыздан қорқ дегенді қазақ айтқан. Дінсіз адам, дымсыз адам дегенді қазақ айтқан. 40 жыл қырғында болса да ажалды өледі дегенді қазақ айтқан. Осыны айтқан қазақ Құдайға серік қосады ма? Әлбетте, біздің бабаларымыздың жолын ұстанатын болсақ, шынайы тауқидты да, шынайы мазхабты да сол бабаларымыздың жолынан табамыз, иншалла. Адамға сенсе мұрттай ұшады, адамға сенген адам құстай ұшады. Бұл жерде сенім, Аллаға сенім, тауқид дейсіз ғой. Бабалар бұрын ұстанып кеткенде. Ал енді қазіргі жастарға айтатынымыз, қазіргі қоғамға айтатынымыз, сол өзіміздің иманымызға, өзіміздің дінімізге, өзіміздің дәстүрімізге бекем болатын болсақ, иншалла ешқашан алдаспаймыз. Құдай тағала хақ тура жолынан тайдырмасын, егеменді еліміздің еңсесін Алла тағала иманменен, исламменен биік қылсын, иншалла. Осы арада Момышұлы Бауыржан атамыз бір сөзі келіп тұр. Ол кісі айтқан екен, Бауыржан Момышұлы атамыз, мен 3 нәрседен қорқамын деген екен да. Бірінші, әлдейін білмейтін келіндердің көптігінен қорқамын. Екінші, немерелеріне ертегі айту білмейтін ата әжелерден келетіндігінен қорқамын. Үшінші, дәстүрін, құндылықтарын бағаламайтын жастардан қорқамын деген екен да. Осы бабалар кезінде қорқып кеткен нәрсе қазіргі таңда орындалып жатқан сияқты. Сол сіз айтқандай дұға тілегіңіз қабыл болсын. Артта өсіп кеткен ұрпағымыз осы дінін, жерін, отанын, дәстүрімізді, мәдениет, әдебиетімізді бәрін, құндылықтарын білетін сондай салиқалы саналы ұрпақтар болсын деп тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құрметті мұрат ұстаз, тағы да сізге Алла разы болсын келгеніңізге. Біраз сұрақтарымызға жауаптар алып отырып, кеңестермен, насихатыңызбен бөлісіп жатсыз. Алла разы болсын. Сапарыңыз сәтті, берекелі болсын. Амин. Алтын уақыт бөлгеніңізге рахмет. Алла разы болсын. Рахмет. Ассалаумағалейкум рахматуллах. Алейкум ассалам рахматуллахи.